Сәлеметсіздер ме? Бүгін жасқазай физиология мектеп гимнастика пәнінен өтетін тақырыбымыз ас қорыту жүйесі. Тақырыпты танысу барысында ас қорыту жүйесінің мүшелері, қызметі, маңызымен танысатын боламыз. Тақырып мазмұны бойынша төмендегідей жоспарды қарастырамыз. Бірінші, ас қорыту мүшелері. Екінші, ауыз қуысы. Үшінші, жұтқыншақ. Төртінші, өңеш. Бесінші, асқазан. Адам өз тіршілігіне қажетті қоректік заттарды тамақтану арқылы алады. Желінген тамақ сол күйінде бойға сіңбейді. Сондықтан ол ас қорыту мүшелерінде қорытылып, ыдырап, соның нәтижесінде пайда болған заттардан организм өзіне тән бейімделген заттарды алады. Астың құрамындағы бірнеше заттар бірнеше сағаттың ішінде бөлшектеніп, қорытылып, ыдырауы тиіс. Тамақтың құрамы адам денесіндегі ұлпалардың заттарына мүлде ұқсамайтындықтан олар қорытылып, дененің ұлпаларын жасауға қажетті қарапайым заттарға бөлінеді. Мұндай бөліну адам денесінде ерекше жүйе құратын ас қорыту мүшелерінде болады. Сол сияқты жеген тамақ та ауыз қуысының тік шекке дейін апарылып, ауыз қуысында қорытылуды бастап, одан соң асқазанда, содан кейін 12 шекте, ас шекте біртіндеп қорытыла және сіңіп, ақырында қажетсіз қалдық заттары тік шек арқылы сыртқа шығарылып отырады. Ас қорыту жүйесі мүшелерінің бірінші ауыз қуысы. Ауыз қуысы ас қорыту жүйесі бас бөлімінің алдыңғы бөлігі. Ауыз қуысының сүйектік негізінен тұмсық сүйек, жоғарғы жақ сүйек, таңдай сүйек, төменгі жақ сүйек, тіл асты сүйек құрайды. Ауыз қуысының жоғарғы және төменгі ерінде аралығындағы кіреберіс тесігін ауыз саңылауы, ал оның тіл түбірімен жұмсақ таңдай аралығындағы жұтқыншаққа шығатын тесігін есін деп атайды. Ауыз қуысының алдыңғы сыртқы қабырғасының жоғарғы және төменгі ерін, ішкі қабырғасын күрек түспен қызыл иек, екі бүйірінің сыртқы қабырғасының оң және сол ұрт, ішкі қабырғасының оң және сол жақтағы азу түстермен қызыл иек, төбесін қатты және жұмсақ таңдай, ал төменгі жақаралық кеңістіктер орналасқан ауыз қуысының түбін тіл құрайды. Дәм сезу мүшесі ауыз қуысына түскен заттың дәмін қабылдайды. Дәм сезу рецепторлары тілдің ұшында, артқы бөлігінде, жиегінде, жұмсақ таңдайда, жұтқыншақтың артқы жағында орналасады. Дәм сезу рецепторлары тағамның химиялық құрамын жақсы сезеді. Әсіресе тәтті, ащы, тұзды, қышқылдың әсерін сезеді. Тілдің сілекейлі қабықшасында дәм сезу емізікшелері мен бүртіктері болады. Бүртік жасушалардың ұшында 40-50 жіңішке түтікшелері орналасқан. Тамақ заттары дәм сезу жасушаларының түтікшелерін тітіркендіреді. Қозу дәм сезу рецепторларынан тілге келетін жүйке талшығы арқылы сопақша миға, одан ортаңғы мидағы көру төмпешіктері мен ми қыртысына беріледі. Тілде сезімтал рецепторлар біркелкі орналаспайды. Мысалы, тілдің ұшы тәттіні, артқы бөлігі ашшыны, жиегі қышқылды, ұшы мен жиегі тұзыны сезеді. Жұтқыншақ түтік пішінді қуыс бұлшықетті мүше, көлденең жолақты бұлшықет ұлпасынан тұрады. Жұтқыншақ мойын омыртқаларының алдыңғы жағында орналасқан. Ересек адамда оның ұзындығы шамамен 11-13 сантиметр. Жұтқыншақтың төменгі бөлігі әрі өңешпен, әрі көмекеймен байланысады. Жұтылған тамақ жұтқыншақ арқылы өңешке түседі. Тыныс алғанда ауа жұтқыншақ арқылы көмекейге өтеді. Жұтқыншақ арқылы тамақ та ауа да өтеді. Сондықтан ол әрі ас қорыту, әрі тыныс алу мүшелер жүйесіне жатады. Жұтқыншақ екі бүйіріндегі тесіктер арқылы ортаңғы құлақ қуысымен байланысқан. Жұтқыншақтың ауыз қуысына жалғасқан жерінде бозғылт қызыл түсті 6 бадамша бездер болады. Олар ірі лимфа түйіндерінен түзіліп, қорғаныштық қызмет атқарады. Бадамшалардың іші лейкоциттерге толы болады. Олар тағам немесе ауамен түскен микробтарды жояды. Егер бадамшалар қабынса, қызметі дереу бұзылады. Бадамшалар лимфа жүйесіне жатады. Өңеш
Ұзындығы 25 сантиметрде іші қуыс бұлшы түмше. Оның жоғарғы бөлімі жұтқыншақпен, төменгі бөлімі қарынмен жалғасады. Өңешті астарлап жатқан сілемейлі қабықшасы көп қабатты эпителиімен қапталған. Эпителилердің ұзын қатпарлары тамақ өткен кезде өңешті кеңейтеді. Өңештің ортаңғы бұлшықетті қабықшасының көп бөлігі бірыңғай салалы бұлшықет ұлпасынан тұрады. Осы бұлшықеттердің толқын тәрізді оқтын-оқтын жиырылуы нәтижесінде тағам қарынға түседі. Өңеш көкеттің ортасындағы тесіктен өтіп, құрсақ қуысында қарынмен жалғасады. Асқазан. Асқазан құрсақ қуысының жоғарғы бөлімінің сол жағында, көкеттің астында орналасқан ас қорыту жолының кеңейген мүшесі. Қарын іші қуыс қалың бұлшықетті мүше. Ол жоғарғы жағынан өңешпен, төменгі жағынан ас ішектің басталар жері ұлтабармен жалғасады. Қарынның ішкі жағын асырлап жатқан қатпарлы сілемейлі қабықшасы оның көлемін үлкейтеді. Қарынның қабырғасындағы бірыңғай салалы бұлшықет талшықтары үш түрлі бағытта орналасқан. Ішкі қабаты қиғаш, ортаңғысы сақина тәрізді, ал сыртқысы ұзыннан орналасқан. Қарынның қатпарланған сілемейлі қабықшасында өте көп ұсақ бездер бар. Бұл бездерден қарын сөлі бөлінеді. Қарынның өңешпен және ұлтабармен байланысқан жерінде сақина тәрізді бұлшықеттер болады. Қарынның төменгі жағында лайықты мөлшерде қорытылған ас қоймалы жинақ қарынның ет қабатының және арнайы қарын сфинктерінің босап ашылуымен қарын қуысының ас ішектің алғашқы бөлімі 12 елі ішекке жылжытылады. 12 елі ішек ас қорыту жолының аса маңызды бөлігі. Оның ұзындығы 25-30 сантиметр. Мұнда екі үлкен бездерден сөл құйылып, асты қорытуға қатысады. Ол бауырдың өті мен ұйқы безінің сөлі. Сонымен қатар, 12 елі ішектің өз бездерде ішек сөлін өндіреді. Ішек сөлінде белоктарға, майға және көмір суға әсер ететін барлық ферменттер бар. Бауырдың өті ішектің ішінде майды эмульсияға, яғни өте ұсақ май тамшыларына дейін айналдырады. Ұйқы безі сөлінің құрамындағы трипсиноген ферменті ішекте белсенді түрі трипсинге айналады. Трипсиннің әсерінен белок қанға оңай сіңімді амин қышқылдарына айналады. Ұйқы безінің сөліндегі липаза ферменті майды глицерин мен май қышқылдарына, ал амилаза ферменті крахмалды дисахаридтерге, мальтаза ферменті дисахаридтерден моносахаридтерге, яғни глюкозаға айналдырады. Осы сөлдің құрамындағы лактаза ферменті сүтті қатты лактозаның моносахарид лактозаға ыдыратады. 12 елі ішек төменгі жағымен ас ішекпен байланысады. Ас ішектің ұзындығы ересек адамда шамамен 3 метр. Асты қорытатын ферменттер ас ішекте мықын ішектердің кілегейлі қабатының либеркун безінде өндіріледі. Ішектің қабырғасының кілегейлі қабатында биіктігі 1-2 микрометр цилиндр іспетті ішек эпителиінің микробүрлері болады. Олардың саны өте көп. Микробүрлердің арасында қуыстарда ішек сөлінің ферменттері көп деп шоғырланған. Олардың концентрациясы ішек қуысындағы сөлдегіден анағұрлым жоғары. Сондықтан мұнда ас қорыту өте күшті жүреді. Сонымен қатар микробүрлердің беті астың қорытылуынан пайда болған заттардың қанға және лимфаға сіңуін жеңілдетеді. Ас қорытудың осы ерекшелігін мембрандық ас қорыту дейді. Ас қорыту тоқ ішекке жалғасады. Тоқ ішек кілегей шырыш өндіреді. Ас ішектің сөлінің ферменттері аттас белсенділігі аз ферменттер тоқ ішектің ас ішекпен шектес жерінде аздап өндіріледі. Тоқ ішекте бактериялардың әсерінен көмірсу мен белоктар шірейді. Белоктардың шіруінен бірнеше улы заттар индол, скатол, фенол тағы басқа пайда болады да қанға сіңеді. Ішектен шыққан қан тамырлары алдымен бауырға барады да, онда улы заттарды уысыздандырады, яғни бауыр кедергілік қызмет атқарады. Мұнда улы заттардан организмге қажетті уысыз заттар түзіледі. Тоқ ішекте сіңірілген қажетсіз қалдық заттар тік ішек арқылы сыртқа шығарылады. Қабдырахман Дүйсенбиннің жасқа сай физиология және мектеп гигиенасы оқулығын пайдалана отырып,
273-ші, 286-ші беттердегі ас қорыту жүйесінің мүшелерінде астың қорытылуы және жас ерекшеліктері тақырыптарын үй тапсырмасы ретінде аласыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.